Армысыздар, құрметті оқырмандар, биыл Махмет Темірұлының туғанына 100 жыл толды. Осыған орай сіздердің назарларыңызға Махмет Темірұлының шығармашылығына арналған тәуелсіздікті жырлаған ақын атты бейне шолуымызды ұсынамыз. Махмет Темірұлы Қарағанды облысы Нұра өңірінің тумасы. 1923 жылы шаруа отбасында дүниеге келген. 1930-31 жылдары 5 жасында байларды тәркілей бастағанда балықшы өңіріне көшіп келеді. Осы шағын ауылда 1935 жылы Махмет Теміров 3 жылдық бастауыш мектебін бітіреді. Содан соң қазіргі Кердінді ауылында қазақ-орыс мектебін оқиды. Оны 1940 жылы бітіріп, Қарағандыдағы 2 жылдық оқушылар институтына қазақ тілі және қазақ әдебиеті факультетіне түседі. Осы кезде алашордашылар кітаптарын оқып, олар жайлы түсінікті алады, не үшін күрескендерін біліп, рухтанады. Алдағы уақытта сол алаш азаматтарының жолын қуып, туған елінің азаматы бостандығы үшін күресуге бел буады. Қазақстанда алғаш рет есеп елін теген ерлер партиясының мүшесі болған. 1951 жылдың 14-15 маусымында Қазақстан Республикасының жоғарғы сотының қылмыстық істер кодексінің 11-ші тармағы 25 жылға сотталып, қосымша 5 жыл азаматтық құқығынан айырылады. Махмет Темірұлы сонымен халық жауатты қара тізімге ілінеді. Сондай қияметті басынан кешіп, итшеккен жерде 6 жыл азап шекті. 1956 жылы Махмет Темірұлы аман есен елге оралды. Ұстаздық етіп, кейін шығармашылықпен айналысып, бірнеше кітап шығарады. Сібірдегі жантүршігерлік лагерь хикаясын ол өзінің арман мен азап деген естелігінде баяндайды. Ақынның бүкіл болмысын танитын мәліметтерді есеп елін сүйген ерлер партиясы тарихы және Махмет Темірұлының қайраткерлігі мен шығармашылығы атты жинақтан оқып біле аласыздар. Келесі жинағы Қуан қазақ азаттық алғанына 2002 жылы Қарағанды қаласында жарық көрген. Махмет Темірұлының бұл кітабында әр жылда жазылған өлеңдерімен бірге толғаулары да дастандары да кірген. Қуан қазақ азаттық алғанына деген толғауында бұрынғы отарлық ұбғауда болып, кейін тоталитарлық қысымда басынан кешіп, халық үшін азаттық алудың қандай маңызды екенін ашып көрсетеді. Сөз соңында шындыққа жүгінсек, ақынның көз шырағы сөнгенімен сөз шырағы сөнбек емес. Кітап сүйер қауым Махмет Темірұлының шығармашылығын алып оқуға сығайық. Назарлар